المشكل البريء علام الأخبار. Azan KZ Ислам порталы ұсынады. Ұстаз Ерсін Әміре Абу Юсуфтың Құран тәпсірлері бойынша бейне дәрістерінің топтамасы. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وعملا وتقا وإخلاصا يا رب العالمين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Иншаллах, Алла Субханала Тағаланың қалауымен Бақара сүресінің тәфсірін үйренуді ары қарай жалғастырамыз. Біз сіздермен Бақара сүресінің 206 аятын тамамдап тоқтаған болатынбыз. Алла Субханала Тағала мұнафиқтердің сыртқы бет-келбеті жалтырап көрінгенімен ішкі жан дүниесі қараңғы болған адамдарды сипаттағаннан кейін Алла Субханала Тағала олардың қарама-қайшы жағы болған мұсылмандарды сипаттап 207 аятта былай дейді. وَمِنَ النَّاسِ مَنْ يَشْرِي نَفْسَهُ ابْتِغَاءَ مَرْضَاتِ اللَّهِ وَاللَّهُ رَءُوفٌ بِالْعِبَادِ. Адамдардың арасында Алланың разылығын талап қылып, жанын сататындар, құрбан қылатындар да бар. Ал Алла құлдарына жанашыр дейді. Енді бұл аят кімге қатысты түсті деген мәселеде ғұламаларымыздың арасында бірнеше көзқарас, бірнеше риуаяттар бар. Ибн Аббас радиаллаху анхумадан бұл аят жалпы пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламның 70 сахабасына қатысты түскен деген көзқарас бар. Және тағы бір риуаятта сол сахабалардың ішінде кейбіреулерін кәпірлер ұстап алып, ағашқа керіп өлтірген кезде, соны барып ағаштан түсіріп алып келіп, жерлеуге шыққан сахабаларға қатысты деген көзқараста бар, сондай риуаят бар. Және екінші бір риуаятта ғұламаларымыз бұл Сухайб ибн Синан, Сухайб ар-Руми радиаллаху анхуға қатысты түскен дейді. Тағы бір риуаяттарда Аммар ибн Ясир және Сумайя әкесі Аммардың Ясирге қатысты түскен деген риуаяттар бар. Және сондай-ақ Ибн Аббас, Умар радиаллаху анхулерден бұл жақсылыққа бұйырып, жамандықтан тыйған адамға қатысты түскен аят деген көзқарас келеді. Тағы бір риуаятта Али радиаллаху анхуға қатысты түскен дейді. Али радиаллаху анху өзінің жанын пида етіп, пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламның орнына, төсегіне жатқан пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам Мединеге хижрат жасайтын кезінде соған қатысты түскен аят деген көзқарас бар. Енді пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламның дағуатқа шыққан 70 сахабасына қатысты түскен деген риуаятқа қатысты имам Бағауи рахмахуллах сондай бір жақсы оқиғаларды өзінің тәфсирінде айтып кеткен. Осы аятқа қатысты бізге ғибрат болу үшін иншалла соларды кішкене оқып білсек. Ибн Аббас радиаллаху анхумадан және Даххактардан бұл аят Сарият ар-Раджиъға қатысты түскен деген риуаят бар деді. Олар кімдер? Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламның сахабаларын бізге жіберіңдер деп пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламға мүшриктер, кәпірлер елші жібереді. Біз исламды қабылдадық, бізге сахабаларыңды жібер, дінді үйретсін деп, осылайша олар жаман қиянатқа, сәрекетке барады. Яғни негізінде исламды қабылдаған болмайды, бірақ солай алдап пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламға елші жібереді. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам көптеген бірнеше сахабаларын, бір риуаяттарда 70 сахаба деп келеді, соларды жібереді дінді үйретуге. Олардың арасында Хубайб ибн Ади, Марсад ибн Аби Марсад, Халид ибн Букайр, Абдулла ибн Тариқ, Зайд ибн Дасинна есімді сахабалар болады. Яғни әйгілі пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам ұлы сахабаларынан.
және оларға басшы етіп Асим ибн Thабит ибн Абил Афлах әл-Ансари радиаллаху анхуды бекітеді. Кейін олар жол жүріп бара жатқан кезде, яғни мүшриктердің еліне, елді мекеніне бара жатқан кезде, жолдың ортасында мүшриктер өздерінің ішкі ниетін көрсетіп, ана жақтан басқа мүшриктер келіп, оларды қоршап алып өлтіреді. Сонда Асим ибн Thабит радиаллаху анху өзінің жанында тұрған 7 жебе болады, 7-еуін алып тұрып, сондай бір мергендікпен атып 7 мүшрикті өлтіреді. Өлтіріп болғаннан кейін қолында қылышы бар, қылышын сермейді. Соны жасаудан алдын, оғы таусылып болғаннан кейін қолын жайып тұрып, Алла субханала тағалаға дұға жасайды. Аллахумма инни қад хамайту динaka садран нахар фахми лахми ахиран нахар. О Раббым, мен күндіз шамам келгенше дініңді қорғадым, дінің үшін жанымды пида еттім, енді бұдан былай сен менің етімді сақта дейді. Етімді сақта деп Алла субханала тағаладан сұрайды. Сөйтіп ары қарай соғысады, мүшриктер Асим ибн Thабит радиаллаху анхуды қоршап алып өлтіреді. Өлтіріп болғаннан кейін басын кесіп алып Салафа бин Саад деген әйелге сатпақшы болады. Салафа деген әйелдің ұлын осы ұлы сахаба шайқаста өлтірген болады. Сол кезде әлгі әйел, яғни Салафа бин Саад ант ішкен болады. Мен осы Асимді ұстап алып, соның басын кесіп, оның әлгі сүйегіне арақ құйып, вино құйып ішемін деп өзіне ант ішкен болады. Мүшриктер оны біледі, ақша істеп қалайық деп, Асим ибн Thабит радиаллаху анхудың басын сату үшін барып кесіп алмақшы болған кезде Аллаху субханаху ва тағала сондай көп араны жібереді. Әлгі аралар ғұжынап, мүшриктерді Асим ибн Thабит радиаллаху анхудың денесіне жақындатпайды. Олар онда кеш болсын, кешке мынау аралар кетер, сол кезде барып басын кесіп аламыз, ақша істейміз деп тарасады. Кеш болған кезде Алла субханаху ва тағала сондай бір қара бұлтты жіберіп, сол бұлттан қатты нөсер жаңбыр жауып, ол бір сайдың ішінде жатқан болады. Сөйтіп Асим ибн Thабит радиаллаху анхуды сел, су алып кетеді. Кейін оның қайда кеткені беймәлім болып қалады. Осылайша Алла субханаху ва тағала Асим ибн Thабит радиаллаху анхудың дұғасын қабыл етіп, оның денесін мүшриктердің нәжіс қолдары тиюден сақтайды. Олардың денесін ойыншық етуінен, басын кесіп алып, басына арақ құйып, вино құйып ішуден Алла субханаху тағала сақтайды. Ол кісі өзі дұға жасайды: Алла, мен сен дініңді қорғадым, сен менің тәнімді қорға, мүшриктерге ойыншық етпе, менің денемді қорлаудан сақта деп Алла субханаху тағаладан сұрайды. Осы оқиға Умар ибн ал-Хаттаб радиаллаху анхуға жеткен кезде ол кісі сондай қатты әсерленіп айтады: Ажиб ла хифзуллахи ал-абдал муъмин. Алла тағаланың мұсылман өзіне иман келтірген құлын сақтауы сондай бір ғажайып дейді. Кана Асим назара алла ямассаху мушрикун ва ла ямасса мушрика абадан. Асим нәзір ішкен болады деді. Нәзір еткен болады. Яғни нәзір дегеніміз уәде беру өзіне: иншаллах, мен ешқандай мүшрикті ұстамаймын, мүшрикке денем тимейді, және мүшриктің иншаллах қолы, денесі маған тимейді деп, осылайша өзіне уәде еткен болады. Алла субханаху тағала Умар радиаллаху анху айтып жатыр: өмірінде Асимді қалай сақтаса, өлгеннен кейін де тура солай сақтады деп айтқан еді. Бұл осы әлгі сахабаларға басшы болған Асим ибн Thабит радиаллаху анхудың оқиғасы. Енді Хубайб ибн Ади ансари және Зайд ибн Дасинна, бұл екі сахаба тұтқынға түседі. Хубайб радиаллаху анхуды Банул Харис ибн Амир ибн Науфал ибн Абди Манаф, яғни Әл-Харистің бала шағасы сатып алады. Не үшін? Әкесінің
әкесін өлтіргені үшін соғыста өлтіреміз, кегімізді аламыз деп сатып алады. Хубайб радиаллаху анху бірнеше күндер осы Банул Харистің қолында тұтқын болып тұрады. Бірде Банул Харистің балаларының бірі қолына сондай пышақ па ұстап алып, өткір нәрсені ұстап алып, ойнап жүреді. Ойнап жүріп, Хубайб радиаллаху анхудың жанына келеді. Сонда Хубайб радиаллаху анху әлгі баланы шақырып, қолындағы пышақты алады. Сонда көріп тұрған әйел, әлгі жағдайды көріп тұрған, әлгі Банул Харистің балаларының әйелі болу керек, сол үйдің келіні, жалпы сол ұрпақ әулеттің келіні көретті, айқайлап жібереді қорыққаннан. Сонда Хубайб радиаллаху анху айтады: мен қазір осы балаңды тұтқынға алып, сонымен босатылуды көздеп жатыр деп ойлайсың ба? Аллахи иннал ғадра лейса мин шә'нина. Ондай қиянатқа бару, ондай арамдыққа бару біздің ісіміз емес деді. Яғни Хубайб радиаллаху анху қолдарында тұтқын болып тұрып, әлгі баланы керісінше тұтқынға алып, тұтқын ретінде пайдаланып, босатылып кетемін десе, соған мүмкіндігі болды, бірақ ол кісі ондай қиянатқа бармады. Неге? Себебі біздің дініміз жалпы қиянатқа қарсы, қиянатқа тыйым салған, және біздің дініміз сондай әдепті, мейірімді соғысты үйретеді. Яғни соғыста да бізде жалпы мейірімділік бар. Дұшпанмен қарым-қатынаста да мейірімділік бар. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламның өсиеттерін қарайтын болсақ, соғысқа қатысты, соғысқа шыққан кезде ағаштарды өртемеңдер дейді, егінді өртемеңдер дейді, соғысқа жарамайтын қарт кісілерді, әйелдерді, жас балаларды өлтірмеңдер дейді. Өлтіру, зорлау, тонау деген секілді нәрсе біздің дінімізде жоқ. Және басқа дін иелері болса, өздерінің ғибадатханаларында құлшылығын жасап, соғыспен ешқандай шаруасы жоқ, соғысқа қатысы жоқ, оларды да өлтірмеңдер деп Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам осылай өсиет еткен. Әл-ғадру лайса мин шә'нина, яғни қиянат жасау біздің ісіміз емес деп Хубайб радиаллаху анху әлгі қолындағы өткір нәрсені қайтарып береді. Яғни балаға ешқандай зиян келтірмейді. Әлгі әйел кейін айтқан: "Валлахи ма раайту асиран хайран мин Хубайб." Хубайбтен абзалырақ, жақсырақ тұтқынды көрген емеспін дейді. Яғни тұтқын болып жүрген кезінде ол кісінің ерекшелігі, мұсылмандық тұлғасы байқалып көрініп тұратын еді. Мен оны бір күні көрдім дейді. Бір күні қарасам, қолында жүзім тұр дейді. Қолында әлгі қолы байлаулы, сол байлаулы қолдарымен жүзім жеп жатыр дейді. Аллахи, Меккеде сол кезде ешқандай жеміс жоқ дейді. Яғни қыстың кезі, қыс болғанда енді оларда қыс болмайды, бірақ жемістің өзі өсетін уақыты, бағана көктем, жаз деген секілді қыстың белгілі уақыттарында күн ыстық болғанымен жеміс болмайды. Хубайб радиаллаху анхудың қолында Меккеде жоқ жеміс тұр еді. Сол жемісті жеп отырғанын көрдім дейді. Бұл да болса Алла субханала ва тағаланың ол кісіге берген караматы. Бізде жалпы әхлі сүнна уал жамаада Алла субханала ва тағаланың әулие құлдарына сондай бір ерекшеліктерді беруі, жалпы күнделікті заңдылыққа қайшы келетін істерді оларға нәсіп етуі, бұл ақиқат болып табылады. Бұны бізде караматыл әулия дейді. Яғни әулиелерге Алла тағаланың беретін караматы. Мұғжиза пайғамбарға беріледі, ал карамат болса Алла субханала ва тағаланың әулие құлдарына беріледі. Хубайб радиаллаху анху Алла тағаланың сол әулие құлдарынан. Алла тағала оған рызықты өзі жеткізіп тұрды. Қолы байлаулы, және Меккеде ешқандай жүзім жемісі жоқ кезде ол кісі жеміс жеп отырды. Мариям алейхиссаламның да оқиғасы тура сондай. Ол кісі, Мариям анамыз пайғамбар емес, бірақ Алла субханала ва тағаланың сүйікті құлдарынан, сол үшін де Алла тағала ол кісіге карамат берді. Құранда Алла субханала ва тағала ол жайында айтады ғой. Закария алейхиссалам кірген кезде күллама дахала алейха, яғни әр бөлмесіне кірген сайын, көрген сайын қолында бір алдында жемістерді көреді. Қыстың жемісі жазда тұрады, жаздың жемісі қыста тұрады. Сонда әннәләки хәза, бұл саған қайдан келді деген кезде, қалат хия мин индиллах, бұл Алла тағаладан келіп жатыр маған деп. Яғни көзін ашса, столында дайын тұрады. Солай болғанын мен көрдім деп әлгі әйел кейін айтып берген.
мүмкін исламды қабылдағаннан кейін шығар. Исламды қабылдағаннан кейін осындай жағдай болған еді деп айтып берген. Кейін Хубайб радиаллаху анхуды Банул Харис алып барып өлтірмекші болып алып шыққан кезде Хубайб радиаллаху анху айтады: маған 2 ракат намаз оқуға рұқсат беріңдер дейді. Имам Бухари рахимахуллах сондай бап қойған өзінің сахихында, өзінің кітабында. Хубайб радиаллаху анху ең бірінші болып осы өлім алдындағы 2 ракат намаз оқуды сүннет етіп қалдырған кісі деген. Хубайб радиаллаху анху айтады: егер олар қорыққаннан намазды созып жатыр деп ойламағанда, айтпағанда, мен тағы да намазды ұзағырақ оқыр едім деді. Яғни сондай хушуапен, сондай бір ләззатпен оқыды. Адам өзінің өлетінін біліп тұрса, ол адам ерекше сезімде оқиды. Жалпы пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам сол үшін де саллу салата муадди, қоштасушы адамның намазын оқыңдар деп айтқан еді. Қоштасушы адамның намазын оқыңдар деді. Адам өлім періштесі келіп тұрған кезде намазды қалай оқиды? Ол дүниені ойламайды, жұмысын ойламайды, тіршілікті ойламайды, әйел бала шағаны ойламайды. Ол тек қана ақиретті ойлап тұрып намаз оқиды. Сол үшін де пайғамбар саллаллаху алейхи вассалам саллу салата муадди, қоштасушы адамның, яғни өлім періштесі келіп 2 ракат намаз оқып ал, осыдан кейін сенің жаныңды аламын деген сөзді естіген адамның намазын оқыңдар деп жатыр. Ол адам қандай халде тұрып намаз оқиды? Хубайб радиаллаху анху тура сондай халде тұр. Неге? Себебі қазір оны мүшриктер өлтірмекші. Сондай намаздың ләззатына сезініп оқыды, бірақ мүшриктер өлімнен қорқып намазды созып жатыр деп айтпасын деп, ол кісі намазды тезірек оқыды. Ол кісіні олар ағашқа керіп өлтірді. Сонда ол кісі: Аллахумма иннака та'ламу аннаху лейса ахадун хаули юбаллигу салами расулак фаблигху салами. Ва Алла тағала, менің жанымда қазір төңірегімде ешкім жоқ, пайғамбарымызға сәлемімді жеткізетін, Алланың елшісіне менің сәлемімді жеткіз дейді. Және тура сол уақытта мүшриктердің арасынан бір кісі шығып, өзінің найзасын алып Хубайб радиаллаху анхудың ішіне тақайды. Сонда Хубайб радиаллаху анху иттақиллах, Алладан қорқ деген кезде ол алтта одан бетер ішіне кіргізіп жібереді, шаншып алады. Соған қатысты Алла субханала тағала осы аятты түсірген дейді. Тақуалық ет, Алладан қорқ десе, бұл нәрсе оны күнәға итермелейді деген аят осыған қатысты түскен дейді. Ал енді Зайд ибн Дафинна радиаллаху анху келетін болсақ, ол кісіні Сафуан ибн Умайя сатып алады. Сафуан ибн Умайя, сол мүшриктердің үлкендерінен, әкесі Умайя бин Халафты өлтіргені үшін кегін алмақшы болады. Жалпы арабтарда осы қанға қан, кек алу деген нәрсе сондай өте күрделі мәселе болып табылады. Олар біреуі қайтыс болатын болса, өлтірілетін болса, соның кегін алмастан, соның қан төккен адамды өлтірместен көңілдері жай таппайтын болған. Қазірге дейін қарап отыратын болсақ, жалпы сол сипат арабтарда ерекше байқалып көрініп тұрады. Зайд ибн Дафинна радиаллаху анхуды мүшриктер жиналып Тан'имге алып шығады. Тан'им деген жерге алып шығады. Меккенің төңірегінде, бағана харамның ішінде адамның қанын төгуге, өлтіруге болмайды. Бұны жалпы мүшриктер де білетін болған. Сол үшін Тан'имге алып шығады. Құрайштан болған бірнеше адамдар төңірегінде жиналады. Соның ішінде Абу Суфиян болады. Абу Суфиян сол жерде Зайд ибн Дафинна радиаллаху анхуға сұрақ қояды. Уншидука Аллахи я Зайд, атухиббу анна Мухаммадан андана ал'ан би маканик ва надрибу унуқаху ва иннака фи ахлик. Ва Зайд, сен қазір Мұхаммад осында болып, сенің орныңда болып, сен өзіңнің отбасыңның арасында болуды қалайсың ба дейді. Яғни қарашы, сен осындай қиын жағдайға жетіп, қиналып жатсың, біз сені өлтірейін деп жатырмыз. Ал Мұхаммад болса өзінің үйінде, отбасының арасында қалайсың ба? Мұхаммад қазір сенің орныңда болып қалып, сен Мұхаммадтың орнында болып қалуды, өзің отбасыңның, бала шағаның арасында болуды қалайсың ба деген кезде Зайд ибн Дафинна радиаллаху анху сондай иманға толы жүрегінен шыққан мынандай керемет сөздерді айтады.
والله ما أحب أن محمدا الآن في مكانه الذي هو فيه تصيبه شوكة تؤذيه وأنا جالس في أهلي. والله, яғни Алланың атымен ант ішіп айтып жатыр, мен пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламның отырған орнында аяғына тікен кіргенін де қаламаймын деді. Мен отбасымда болып, пайғамбар өзінің отырған жерінде аяғына тікеннің кіруін де қаламаймын. Яғни қазақша айтқанда, ол кісінің аяғына кірген тікен одан да менің шекеме, менің басыма кірсін деген мағынадағы сөзді айтады. Сонда Әбу Суфиянның айтқан сөзі бар: والله ما رأيت من الناس أحدا يحب أحدا كحب أصحاب محمد محمدا. Wallahi, мен ешқандай бір адамдарды көрген жоқпын, өзінің басшысын жақсы көретін, тура осы мұсылмандардай қатты жақсы көретін ешқандай бір қауымды, ешқандай бір адамды көрген жоқпын деді. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассаламға деген сахабалардың махаббаты ерекше еді. Сөйтіп сол жерде Зайд ибн Дасина радиаллаху анхуды Нустас деген кісі өлтіреді. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламға осы хабар жеткен кезде, осы сахабалардың хабар жеткен кезде, Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам сахабаларына айтады: Хубайбты кім әлгі ағаштан, яғни ағашқа керіп қалдырып қояды ғой, өлтіріп, соны кім түсіреді деді. Кім түсіреді? Ас ибн Сабит радиаллаху анхуды Алла субханала тағала өзі солай селді жіберіп алып кетті. Енді Хубайб ағашта керіліп тұр. Оны кім түсіреді деген кезде Аз-Зубайр ибн Ауам радиаллаху анху тұрып: "О Алланың елшісі, мен және менің серігім Әл-Миқдад ибн Әл-Асуад екеуміз барып түсіріп қайтамыз" дейді. Сөйтіп түнде жүріп отырып, күндіз жасырынып отырып, Танайимге келеді. Танайимге келіп қараса, сол жерде Хабашадан болған, яғни Хабаша әлгі қара нәсілді, сол мүшриктердің құлдарынан болған адамдар қоршап күзетіп жатқан болады, бірақ күзеткенде бір-екеуі күзетіп жатып, қалғандары ұйықтап жатады. Зубайр ибн Ауам және Әл-Миқдад ибн Әл-Асуад радиаллаху анхума екеуі жайлап келіп, Хубайб радиаллаху анхудың жанына келіп қараса, Хубайб радиаллаху анхудың денесі тірі кезінде қандай болса, тура сондай халде болады. Алла субханала тағала жалпы шахидтердің денесін сақтайды. Бұл жайында бірнеше оқиғалар келген. Бір сахаба өзінің әкесін бір жерде көміледі, уақытша көмілген болады. Жағдай солай болып, кейін барып оны ауыстырған кезінде қараса, қанша айдан кейін, бірнеше айлардан кейін тура сол жаңадан көмілген халінде болады. Хубайб радиаллаху анхуда тура сондай. Денесін қараса, денесі ешқандай иістенбеген, керісінше денесінен сондай бір мисіктің иісі шығып тұрады. Ол екеуі байқатпай алып түсіп жүріп кеткен кезде, кейбір сол жерде күзетте болғандар байқап қалып, сонымен басқа мүшриктерді шақырып, осылайша екеуінің артынан қуады. Олар біраз қашып келеді, енді алып жүру мәйітті оңай емес. Бір жерге қойған кезде Алла тағаланың қалауымен Хубайб радиаллаху анхуды жер жұтып кетеді. Сол үшін де ол кісі Балиул ард, яғни жер жұтып кеткен, жерге жұтылған деген атау лақап алған. Алла субханала тағала ол кісінің денесінде осылайша сақтады. Егер мүшриктер жеткеннен кейін сахабалар олармен шайқасу керек, қаза тауып жатса, оның денесін ары қарай алып кете алмайды. Алла субханала тағала өз мейіріміне алып, оның денесін жұтқызып жібереді. Сол жерде Зубайр радиаллаху анху, мүшриктер келген кезде айтады: "Мен Зубайр ибн Ауамын, анам Сафия бинт Абдул-Мутталиб, мынау менің серігім Әл-Миқдад ибн Әл-Асуад. Біз екеуміздің қандай батыр екендерімізді білесіңдер. Егер қаласаңдар соғысамыз, қаласаңдар жөндеріңе кетіңдер" дейді. Сонда Алла субханала тағала әлгі мүшриктердің жүрегіне қорқыныш салып, олар кетіп қалады. Осы оқиғаға қатысты Осы оқиғаға қатысты пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламға осы аят түскен дейді. Яғни әлгі Хубайбты ағаштан түсіру үшін барып өздерін
пида еткен, жандарын пида еткен адамдар бар деп Алла субханала тағала осылай: «Ва минан наси ма яшри нафсаху ibtigha mardатиллах», яғни Алланың разылығын талап қылып жанын сататындар, құрбан қылатындар бар деп Алла субханала тағала түсірді дейді. Және Жибрил алейхиссалам пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассаламға келіп: «Я Мухаммад, иннал малаиката ла тубахи бихадайни мин асхабик». Алла тағала періштелеріне мақтанып жатыр, осы сенің екі сахабаңды мақтан тұтып мақтанып жатыр деп Жибрил алейхиссалам пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассаламға айтқан дейді. Енді бұл жалпы әлгі сәррият ражия, осы ражия оқиғасына қатысты осы аят нәзіл болды дегендердің келтірген риуаяттары. Енді басқа бір ғұламалар Сухайб ибн Синан ар-Руми, яғни Сухайб ар-Руми радиаллаху анхуға қатысты түскен дейді. Сухайб радиаллаху анху мүшриктердің қолына түседі. Сонда мүшриктер оны азаптайды. Сухайб радиаллаху анху айтады сонда мүшриктерге: «Мен жасым жеткен адаммын. Мен сендермен бірге болдым ба, мұсылмандармен бірге болдым ба, одан келіп кетер ешқандай пайда зиян жоқ. Егер қаласаңдар мені өлтіріңдер, қаласаңдар тыққан дүниемді айтайын, соны алыңдар да мені босатып жіберіңдер» деді. Олар ойланып қарайды да, жарайды, онда дүниесін алып қалайық деп жіберіп жібереді. Кейін Мединеге келген кезде ол кісіні Әбу Бәкір, Омарлар кездестіреді. Сонда Әбу Бәкір радиаллаху анху оған: «Рабиха бай'ука я Аба Яхья», сенің мынау саудаң сондай пайдасы көп сауда болды дейді. Ол бұл жерде дүниесін беріп, дінін сатып алып жатыр. Яғни діні үшін бүкіл дүниесін беріп, мысалы мына жерде бай адам болатын болса, мына жаққа еш нәрсесі жоқ, кедей адам болып келді. Соған Әбу Бәкір радиаллаху анху айтып жатыр: «Сен қандай сондай керемет, мол пайда келтірген сауда жасадың» деп айтып жатыр. Сонда Сухайб радиаллаху анху: «Ва бай'ук», сенің де саудаң тура солай деді. Әбу Бәкір радиаллаху анхудың саудасының қандай екенін барлығымыз білеміз. Бүкіл дүниесін дін жолында жұмсады. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассаламға бүкіл дүниесін алып келгенін біз білеміз. Кімді қалдырдың, үйіңе не қалдырдың деген кезде Алланы және Алланың елшісін қалдырдың деп Әбу Бәкір радиаллаху анху айтқан еді. Яғни бұл жалпы осы Сухайб радиаллаху анхуға қатысты түсті деген адамдардың көзқарасында, яғни осы ісіне қатысты түскен дейді. Бұл оқиғалардың барлығы жалпы болған оқиғалар. Яғни анық болған оқиғалар, бірақ қайсысына қатысты түсті деген мәселеде бір ғұламалар айтады, осы Сухайб радиаллаху анхуға қатысты түсті дейді. Бір ғұламалар жоқ, әлгі ол Зубайр ибн ал-Ауам, Миқдад ибн ал-Асвад, және Асим ибн Тhabit, Зайб ибн Дасинна, Хубайб радиаллаху анхулерге қатысты түскен дейді. Енді тағы бір ғұламалар Али радиаллаху анхуға қатысты түскен деген көзқарасты айтады. Ол кісі өзінің жанын пида етіп, пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассаламның орнына жатты. Енді оның нәтижесі не болуы мүмкін? Нәтижесі өлім болуы мүмкін. Себебі пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассаламды мүшриктер іздеп жүр. Өлі болса да, тірі болса да алып келіңдер деп, сол үшін қанша түйе жалпы марапат жариялады, марапаттаймыз деп. Біз білеміз Сурақа радиаллаху анхудың пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам артынан қуып барып, кейін қайтып кеткенін, пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам саған әлгі қолыңа тағатын әлгі білезіктерін, Кисраның, яғни Иранның патшасының сондай уақыт келеді, несін қолыңа тағасың деп пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам болашақтан, ғайыптан хабар берді Алланың білдіруімен. Сөйтіп қашып кеткен, сөйтіп қайтадан қайтып кеткенін білеміз. Сондай уақытта Али радиаллаху анху пайғамбарымыздың орнына барып жатты. Мүшриктер келіп пайғамбарымыз жатыр деп, Мұхаммад жатыр деп өлтіре салуы да мүмкін еді. Ол да Алла жолында, Алланың діні жолында, Алланың разылығын қалап, жанын пида етті, құрбан етті. Яғни оларға қатысты түскен болуы да мүмкін. Және тағы бір ғұламалар айтады, Омар радиаллаху анху және тағы да Али радиаллаху анху ибн Аббастардан келген риуаятта бұл жақсылыққа бұйырып, жамандықтан тыйған адамға қатысты түскен дейді. Жақсылыққа бұйырып, жамандықтан тыйып, соның нәтижесінде қайтыс болған адам дейді. Оған қатысты пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассаламнан келетін риуаяттар бар.
Я Расулаллах, айюл джихади афдал, о Алланың елшісі, джихадтың ең абзалы қайсысы деген кезде пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам, афдалул джихад ман қала калимата хаққин инда султанин жаир, джихадтың ең абзалы залым патшаның алдында ақиқатты өліп, соның себебімен қаза табу деген. Яғни қорықпай соның алдында тұрып ақиқатты айтып, нәтижесінде шахид болу деген еді. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассаламнан тағы бір риуаят келеді. Сайиду шухадаи Хамза ва ражулун қала калиматал хаққи инда султанин жаир фақаталах. Шахидтердің мырзасы Хамза және залым патшаның алдында ақиқатты айтып қаза тапқан адам деген еді. Бұл соған қатысты түскен дейді. Яғни ол Алланың разылығын қалап өзінің жанын сатқан адам болып табылады. Имам Фахриддин Ар-Рази рахмахуллах айтады, яғни бұл оқиғалардың барлығын келтіріп, риуаяттердің барлығын келтіріп болғаннан кейін айтады, бұл жалпы діннің жолында, діннің таралу жолында кез келген машақатқа жолыққан, машақатқа сабыр еткен, өзін пида еткен адамға байланысты дейді. Яғни оның ішіне Алла жолында шайқасқан адам да кіреді, оның ішіне дүниесін Алла жолында жұмсаған адам да кіреді, және Аммар ибн Ясир және оның анасы Сумайя, әкесі Ясир секілді қатты қиналған, сол себепті, яғни мүшриктердің қинауымен қаза тапқан әкесі Ясир мен Сумайя кіреді дейді. Мүшриктерден дүниесін беріп кеткен, құтылған Сухайб ар-Руми радиаллаху анху де кіреді. Және сондай-ақ залым патшаның алдында ақиқатты айтып, соның нәтижесінде қаза тапқан адамда барлығы осы Алланың разылығын қалап, жанын пида еткендер деген атауға лайық болады деді. Және артынан тағы бір нәрсені айтып кетеді. Бұл машаққат, яғни адамның қиналуы шариғаттың шеңберінде қиналу дейді. Ал егер адам шариғаттың шеңберінен шығып кетіп қиналатын болса, онда ол өзін өлтіру болып табылады деді. Яғни шариғаттың шеңберіндегі машаққат деді. Сол үшін де Қатада радиаллаху анхуден келеді. Ама валлахи ма хум би ахли харура. Бұл әлгі хауариждерге қатысты емес дейді. Сол хауариждер де сол өздерінің көзқарасы үшін өлуге дайын болды. Сол үшін қанша машақат шекті, біреуін ұстап алып, қолын, аяғын шапқан жайында риуаяттар келеді солардың. Бұл оларға қатысты емес дейді. Валакиннахум асхабу расулиллахи саллаллаху алейхи вассалам минал мухаджирин вал ансар. Бұл пайғамбарымыздың мухаджирлерден, ансарлардан болған сахабаларына қатысты дейді. Соларға қатысты дейді. Алла субхана ва тағала сол жайында айтады. Аллаху рауфун бил ибад. Алла тағала өзінің құлдарына жанашыр, өзінің құлдарына мейірімді, жұмсақ дейді. Имам Ар-Рази рахмахулла айтады, Алла тағала пенделеріне жанашыр болғандықтан да, пенделеріне мейірімді болғандықтан да, оларға сондай қиналған кезде күфір сөзді айтуға рұқсат берді дейді. Аммар ибн Ясир радиаллаху анху айтқан біз білеміз, қатты қинаған кезде. Алла субхана ва тағала пенделеріне жанашыр, мейірімді, сол үшін шамасынан тыс нәрсені жүктемейді. Алла субхана ва тағала пенделеріне мейірімді, рахымды, жанашыр, сол үшін бір адам 100 жыл күнә жасап, сөйтіп бір сәтте тәубе етсе, Алла субхана ва тағала сол 100 жыл жасаған күнәлардың барлығын кешіріп жібереді. Яғни бір минуттық тәубамен шынайы адам үшін жүрегінде өкінішті сезініп, о Алла, осы күнәларымды өзің кешір дейтін болса, Алла субхана ва тағала оның 100 жыл жасаған күнәларын кешіріп жібереді. 100 адамды өлтіріп, тәубе етіп, жәннаты болған адамды біз білеміз, жұмақтық болған. Алла субхана ва тағала сондай мейірімді, сол үшін де адамға осындай жақсылықтарды берді. Алла тағала негізі қарайтын болсақ, жанның да, малдың да иесі өзі. Адамның жанының да, малының да иесі. Бірақ сол өзі иесі болған жанды, малды пендесінен сатып алып, орнына Алла тағала мәңгілік бақытты береді. Өзінің разылығын береді, өзінің жамал дидарын көруді береді, жәннатын береді. Бұның барлығы Алланың пендесіне болған мейірімін көрсетеді. Алла субхана ва тағала, иншалла бәріміз сондай Алла жолында, Алланың дін тарату жолында жанымен, малымен қызмет еткен пенделерден болуды Алла субхана ва тағала нәсіп етсін. Алла субхана ва тағала осы ұлы сахабаларымызды және басқа да дін жолында
жанын құрбан еткен, дін жолына қызмет еткен ғалымдарымызды, дін жанашырларымызды Алла тағала өз мейіріміне бөлесін. Иншалла, Алла тағала бәрімізге сондай ұлы дәрежелерді нәсіп еткен болсын. Иншалла, осымен дәрісімізді тамамдаймыз. Жалғасын келесі дәрістерде үйренетін боламыз. Алла субханала тағала бәрімізге пайдалы білім нәсіп етсін. Білімдерімізге амал етуімізді және амалдарымыздың қабыл болуын нәсіп етсін. Субханакаллахумма бихамдика, ашһаду ан ла илаха илля анта, астағфирука ва атубу илейк.